Армардақты әлеумет, бала жаман мен жақсыны қалай ажыратады? Бүгін біз дәл осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Студияда мен Сандуғаш Баймаханқызы және Бақытгүл Орынбасарқызы. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі қонақтарымыз Самат Смақов, Білім инновация халықаралық қорының бас маманы және Марал Сарбасқызы, психолог. Қош келдіңіздер. Бізге келіп сұхбат беруге келісім бергендеріңіз үшін көптен-көп алғыс білдіреміз. Жалпы бүгінгі тақырыпты естідіңіздер, білесіздер. Кез келген ата-ана, кез келген адам баласының жаман болуын қаламайды, иә. Әрбір ата-ананың жақсылық туралы және жамандық туралы өзінің бір түсінігі, өз ақиқаты бар. Жалпы осы балаға жаман мен жақсыны қалай түсіндіреміз? Және бір күшті айтып кеттіңіз ғой, әрбір адамның өзінің ақиқаты бар. Ақиқат бар және шындық бар, иә. Әрбір адамның өзінің шындығы бар және біздің жалпылама қоғамдалған ақиқат бар. Балаға түсіндірудің өзі бір үлкен еңбек ата-ана үшін. Өйткені әрбір баланы индивид деп қарастырамыз ғой. Ол баланың қорытуы, қабылдауы, өзінің бір шындығы бар, иә. Үлкен адамның өзінің бір шындығы бар. Әрине біз жас ерекшеліктерін ескеруіміз керек. Және оны жеке тұлға деп қарастыруымыз керек. Қазір де осы өмірге міне титтегі бүгінгі туған сәбидің өзі, шақалақтың өзі, ол біз үшін үлкен тұлға, ата-ана үшін үлкен тұлға. Әрине, дәп жолды сіздерге ешкім мінекей осы жолмен жүр деп айта алмайды, дайын формуласы жоқ оның әрине. Бірақ бір ұстайтын белгілі бір ережелері болады екен. Жақсы мен жаман деген не? Егер де балаңыз жақсы жасап жатыр ма, жаман жасап жатыр ма, дұрыс па, бұрыс па оны білем десеңіз, ең бірінші өзіңізге қараңыз. Қандай іс-әрекет жасап жатырсыз? Сіздің іс-әрекетіңіз өзіңіздің көңіліңізден шыға ма? Ата-ана ретінде сіз өзіңіздің жасаған тәрбиеңізге немесе іс-әрекетіңізге қанағаттанасыз ба? Міне сіздің бейнеңіз, міне сіздің айнаңыз. Сіз еш уақытта оны қателеспейсіз. Ол қаншалықты шынайы пікір болуы мүмкін? Мысалға, ішкі критикасы жоқ қадамдар бар. Өзінің әрбір қадамы, әрбір жасаған әрекеті дұрыс сияқты көрініп тұрады, не? Мен сіз көрінетін. Бірақ енді оны сырт көз олай қабылдамау да мүмкін ғой. Сондықтан өзіне дұрыс баға беруді қалай анықтауға болады? Ең бірінші біз ата-ана өзімен жұмыс жасау керек, ата-анамен өзімен өте көп жұмыс жасау керек. Ата-ана кәдімгі бізде өкінішке орай ата-аналар институты жоқтың қасы ау деймін, мен естімеп ондайды. Ата-аналардың институты деген болу керек. Ата-ана өзін тапқан ата-ана ол баласына дұрыс жол көрсете алады. Өзін таппаған ата-ана мен баласына дұрыс жол көрсете алады деп айта алмайды екенмін. Сондықтан ең бірінші жақсы мен жаман деген не? Сіздің балаңыз мысалы бала бізде өмірге келгеннен бастап 12 жасқа дейін даму барысында болады. Но кәдімгі қандай да бір ғимарат салсаңыз соның фундаменті міне құятын. Міне сол кезде 3 жас, 5 жас, 7 жас, 10 жас, 12 жас. Міне осыған бөліп тастаймыз да. Осыған байланысты біз баламызды жақсы мен жаманға үйретпейміз, біз сүйемелдеушіміз, біз бағыт берушіміз. Қалай үйретуге болады? Өзіңіз есіңізге алыңызшы бала кезіңізді. Сіздің ата-анаңыз сіздің жолыңызды жүре алмады. Жүре алмайды да. Сол сияқты бізде. Біз қандай жағдай болсын, бала 12-ге шейін зерттеуші, дамушы. Ол құлайды, тұрады, сүрінеді, қайта жылжиды. Міне сол кезде дұрыс семер бере алсақ, біз жақсы тұлға ала аламыз, жақсы мен жаманның не екенін білетіндей. Ал егер де біз сол кезде сүйемелдей алмасақ, немесе қандай да бір қажеттілігіміз туындамаса, немесе өзіміздің біліміміз жетпесе, жан дүниеміз өзіміздің тепе-теңдікте болмаса, ата-ана ретінде, әрине сол кезде әттегенай болуы мүмкін. Яғни ағылшын даналығы секілді ғой. Балаңды тәрбиелегің келсе, алдымен өзіңнен баста дейді, иә. Иә, бұл жерде тағы бір мысалы теория мен тәжірибе, практика кейде сәйкес келмей жатуы мүмкін. Ата-аналар түрлі мақалалар оқуы мүмкін, кітаптар оқуы мүмкін, соған сәйкес әрекет жасағысы келеді, бірақ шын мәнінде өмірде олай болмай жатады. Иә, сонымен қоса қазақта жақсы сөз жарым ырыс дейді. Тек қана балаға жақсы сөз айтқызып, жақсы әрекеттер көрсетіп қана бір жақты кейде кетіп қалуы бола ма отбасыларда? Жоқ, әлде өмір ол таразы ғой. Жаман болса, маса сіз жақсыны, жақсы екенін қайдан білесіз? Мысалы, жақсы болмаса, жаманды біле алмайсыз. Қара болмаса, астың ақ екенін білмейді. Әрине, бәрі бізде өмірде салыстырмалы түрде ғой. Міне сол кезде біз адамға бір жақсылықты үйреттік, адамды жақсылыққа бағыттаймыз дейміз, ол біз үшін жақсы, ол балаға жақсы ма екен? Біз бірақ нәрсені үйретеміз, баланы өзін зерттеп, өзі жетуге бағыттауымыз қажет. Барлық ата-аналар өзінің көзі жету керек. Өзіміздің өмірімізді еске түсірдіңіз. Сіз керемет айттыңыз. Әрбір тұлға индивид. Теория келмейді. Газет журналдан оқыған қандай да бір тәрбие формалары бір балаға өте керемет жақсы келетін болса, бір балаға келмейді. Мен қазір бір айта кетейін, осы алдында бір бағдарламада болдым, сонда мынандай сұрақ қойды маған.
керемет сұрақ деп ойлаймын. Осы бала тәрбиесіне қатысты біз айтып жаттық. Бала тәрбиесіндегі ең маңызды не нәрсе деп? Сіздің ойыңызша деп. Менің ойымша ең барынышты орысша айтайын, қазір қазақшаға баламалайын. Ол барлық психологтардың ұран сияқты не навреди. Кедергі жасама. Қазақша бүлдіріп алма. Зияны тимесін. Не істесеңіз де. Себебі әрбір адамның өзінің ағзасында бағдарламасы бар. Ешбір адам ақымақ болып өмірге келмейді, егер де ешқандай бір ауытқулары болмаса. Ол өзінің бағдарламасына қарай өмір сүру барысында әрекетке көшеді ғой. Бала да, үлкен адам да. Міне, сол кезде, кейгізде біз ата-аналар кейгізде білместіктен кері әсерін беріп жатамыз. Міне, сол кері әсерін бермей тек қана сүйемелдесек, тұлға өзі жетеді. Маған бір ата-ана сұрақ қойып еді, осы балам менің үнемі ойыншықтардың бәрін сындырады, не істеймін деп. Бұл агрессия деп психологқа да апарған екен. Негізінде оны тек агрессия емес, оны зерттеу ғой. Оны сындырғанда оның ішінде не бар екен? Ол неден құрылған екен? Қызымы адам баланың ағзасы, білсеңіздер, 3 жасқа дейін 80% қарқынды дамиды ғой. Мысалы, 3 жастан кейін дамып қалмайды емес. Салыстырмалы мөлшерде алайықшы, 1 жас пен 3 жасқа дейін 80% қарқынды. 4 пен 5-ке қарай сәл бәсеңдейді, бірақ даму барысында болады. Міне, осы 3 жас кубка деп айтады осы кезде бала. Бәрін етеді. Сонымен қатар бір керемет бір жаңалық оқыдым. Біздің мамандар, Ресей мамандары бір зерттеу жасады, бала туған кезде баланың энергетикасын, баланың аурасын компьютер арқылы түсін көреді екен. Сонда қазіргі балалардікі фиолет дейді, көгілдір түске жақын екен. Байқасаңыз, мысалы, осыдан 3 жыл бұрын туған бала көз жанарын тоқтатпаушы еді ғой. Қазір мен бірнеше шақалақ нәрестені көрдім, өмірге келген кәдімгідей көз тоқтатып көз жанарыңызға бір саналы түрде ересек. Оны не дейді? Оны прогресс дейді. Себебі кейбір келесі бізден кейінгі туған ұрпақ бізден бірнеше есе асып тұру керек. Сонда адамзат жалғасады, дамиды. Егер де әрине бізден кейінгі туған ұрпақ тура біз сияқты болатын болса, біз бір орында қалып қаламыз, бізде даму барысы болмайды екен. Мен осыны осы сөзіңізді аузыңызда бір мысалы ата-аналарымыз айтып жатады, мұны іштен біліп тұрған бала деп, иә. Мысалға, мен жасым 40-қа келді, әлі мынау ұялы телефонды қоса алмаймын, мынау іштегі балам осыны өзі қосады, өзі пайдаланады деген сияқты. Маған да тақырып қызық болған, шынымен мысалға. Бұлар бізден несімен ерекше, неге бұлар біледі деп. Сосын іздене келе қарасам, ол жаңағы ДНК деңгейінде, генетика деңгейінде бізден туған балаға біздің ағзамыздағы біліміміз жалпы гендік деңгейде көшеді екен. Олар яғни біз білетін нәрсені, білетін дағдыны іштен біліп туатын сияқты әсер болады. Енді педагог ретінде Самат Мырза, қаншама баламен жұмыс істейсіздер, жаман мен жақсыны ажыратуда қаншалық еңбек етесіз? Жаңа сіздің айтып отқанымен қосып кету керек. Енді дағдыны алып ата-ана сияқты бола қоймайды енді бала. Әрине. Бір, может, ДНК несінде екі ата-ананың жақсысын алып сөйтіп нететін шығар. Бірақ телефон мәселесінде қазір көп мектептерде жаңағы болады ғой, қайсы дұрыс па, дұрыс емес па деген. Мынау телефондар ол кішкентай бала қолдана алатындай дәрежеде істелінеді, ол как сіздің неңізге байланысты емес. Бүгін мысал қолда тұрған баласын жалпы. Ал жақсы жаман дегенде енді психологтан асып ештеңе айта алмаймыз біз. Баланы ата-анасынан үйренеді, жаңағы айтып отқан өте маңызды мәселе. Бізде мысалы ажырасу несін білесіздер, иә, статистикасын білесіздер Қазақстандағы. Мысалы қазір егер сотқа барса екі жас ажырасамыз деп, олар да айтады, сендер бір ай не береді, оқытады, үйтеді, бүйтеді. Бізге өте керемет болар еді, мысалға үйленейін деп жатқан жас балаларға, там қыз ұлдарға бір мектеп болса, курс болса, обязательный курс сияқты ретінде міндетті түрде қалай тәрбиелеу керек. Өйткені мысалы бізге көп ата-аналар келеді, и сұрасаңыз былай, сіз балаңызды тәрбиелеуді қайдан үйрендіңіз десе, ой, ешкім былай жауап бере алмайды да, нақты айтады, енді әкемнен, шешемнен көрдім соны. Ол дұрыс па, дұрыс емес па қарамайды да, өйткені жаңа айтып отқан жас ерекшелігі бар, әр заманның баласы әртүрлі, оны әртүрлі тәрбиелеу керек. Қазір мысалы көп айтамыз, жаңа қазіргі балаға бүйтіп, менің балам 4-те мысалы, айтады кеп, әке дейді да, там неге там сен неге былай істейсің дейді маған кеп. Немесе мысалы оқушыға айтсаңыз, бірінші сыныптың оқушысына сіз үлкенді құрметтеу керексің десе, ол айтады, неге құрметтеуім керекпін дейді.
То есть бала, қазіргі заманның баласы сондай, қазіргі заманның баласына түсіндіру керек та, неге үлкенді құрметтеу керек, неге, неге мысалға мысықтың тұрған құйрығын басуға болмайды деген сияқты мәселелерді бала өзі жетілу, өзі ұғатын дәрежеде жаңа сүйемелдеу деген мәселеден туындап отыр. Әрдайым баланы жаңа дұрыс бағытта сұрақ, дұрыс сұрақтар арқылы, дұрыс жауаптар арқылы баланы сүйемелдеп отыру керек. Қазір балаларға айтсаңыз, тыныш отырыңдар десе, тыныш отырмайды. Олар әрқайсысы индивидуальны, әрқайсысы жеке тұлға ретінде қарастыру керек та, педагог болғандықтан. Енді мынау енді мектеп несі бойынша егер білгілеріңіз келсе, қазіргі анау совет үкіметінің жүйесі дейді, анау мынау деген мәселелер бар ғой, заманнан келе жатқан. Ол мысалы мектепте былай отыру керек деген мәселенің барлығы қайдан туындаған? Ол заманға заводта жұмыс істейтін адамдар қажет болғанда, бір орында отырып, бір жұмысты, бір моментте бір жұмысты істеп отыратын адамдар қажет болған. Тәртіпті болу керек. Барлық заводтың жаңағы заңдарына бағыну керек. Бірдей шаршамай бір орында отырып, бір жұмыс жасау керек. Ол кәдімгі жазылмаған бір заң сияқты. Мақсатты түрде жүзеге асқан дүние. Мақсатты түрде, әрине мақсатты түрде. Ол шатаспасам 18-19 ғасырларда англичандардың жаңағы үлкен нелерді, бастап істеген жүйелері. То есть мысалға заводта жұмыс істеу үшін ақылды адамдар керек қой. Олар ақылды адам, бірақ үстіп бір жерде отыра алатын адамды қалай тәрбиелейміз деп осы жүйе құрылған. Қазіргі жүйе. И барлығымыз, мысалы кейбір ата-аналар қалайды, әлі сол жүйе болсын, балам былай отырсын. Балам там тыныш дегенде, тыныш деген кезде тып-тыныш болмасын деген сияқты қалайды ата-аналар. Өйткені өздері сондайды көрген, сондайды өздері болған сияқты қалайды да. Ал бірақ қазіргі бала кез келген мемлекетті алсаңыз, дамып жақсы дамыған кез келген мемлекеттегі мектепке барсаңыз, барлығын айтатыны бір зат. Әр бала индивидуальный бала, әр баламен жеке нету керек, жеке ашу керек. Барлығы бес алу керек, барлығы былай отыру керек деген емес. Біреу жақсы сурет салар, біреу жақсы билейді, біреу математик болғысы келеді. Әр қайсысын қырын ашу. Аша білу керек. Мен бір нәрсе айтайын, осы жерде жақында бір кітап оқыдым да, сол жерде бір мысал келтіреді. Бастауыш мектептің оқушысы директорға жүгіріп келіп айтады, мен ақша тауып алдым, мына ақшаны есін тауып қайтаруымыз керек деп. Сосын директор таңғалады бір жағынан, екінші жағынан ойлайтын, ар жағын зерттеп көрейікші, жақсы деп балаға келісім береді, айтады. Ар жағын сонда айтады, әке шешесі мүмкін үйретіп отырған балаларға. Сөйтсе әке шешесі балаға бүйт сөйт деп ешнәрсе айтпайды екен. Сөйтсе әкесінің іс-әрекетінен сөйлесіп отырып, мынаны байқайды. Бір күні баласымен дүкенге барғанда әкесіне есептейді ғой, алып жатқан затынан аз ақша есептеп шығады екен. Бірақ әкесі айтады екен, сіз дұрыс есептемеген сияқтысыз, мынаның бәрін қайтадан есептейік деп есептеткізіп, ақшаны ол кісі шатасып аз есептегенін және өзі қанша ақша төлеу керек, сонша ақшаны төлейді. Соны көрген баласы сосын баласына айтады, біз біреудің ақшасын жемеуіміз керек, ол оған маңызды болуы мүмкін, ол өмірлік қажеттілігі болуы мүмкін бұл ақша, сондықтан біз оны алдай алмаймыз. Мүмкін бір сәтке жақсы болар, менен көп ақша алмады, ол ақша менде қалып қалды, бірақ сол әкесінің көрсеткен үлгісі баласына қатты әсер етеді екен де, сондықтан баласы айтады, қалай біз бұл біреуге өте қажет ақша болар, жолына керек, мүмкін тамағына керек, тағы бір нәрсеге, сондықтан бұл ақшаны есіне қайтаруымыз керек дейді екен. Осы жерде күні кеше Ақтауда болған оқиға сияқты, оны кішкентай ғана қыз қалтасындағы тиынын шығарып үйсіз күйсіз қайыршыға ұстатады. Сонда ол кезде де талып сөйлескен кезде оған ешкім олай айтпаған, жаңа күнделікті ата-анасының әрекетін көріп отырған ата-анасы, сонда тиын деген болса жоқ жітіктерге садақа беріп отырған. Біздің сұрағымызға жауап, мені жақсы деген осы. Жолға салып бердік, әкесі мен шешесі өзі мүмкін түсініп істеді, мүмкін түсінбей істеді, баласын мені пойызға рельске қойған пойыз сияқты ғой, мені осы жолға салып берді, мені мүмкін осы жақсы шығар, не жақсы не жаман деген. Өйткені сыйлау керек деген ол сөзде, бірақ сыйлау керек дегенде кезінде бір таныс бастауыш мұғалім айтады да, балаға нанды баспа деп айтамыз дейді. Олар әдемі айтып тұр дейді бәрі, нанды баспау керек, үлкенді сыйлау керек, бірақ ол тек қана аузынан шығып тұрған сөз. Ал шын мәнінде оған әрекетке ауыспады, әрекетке ауысу үшін біз басқа нәрселер жасауымыз керек деп. Мен тағы да сұраққа қайтып келгім келеді, міне не жақсы деген айттық, ал не жаман, қазір маған да ой келіп отыр, не жаман.
баланың ата-анасыз қалғаны жаман. Баланың ата-анасына деген сенімінің азаюы бала үшін жаман, иә, біз қарасақ. Немесе ата-ананың ұстамсыз болып кейгезде баласына қол көтеретін жаман. Не жаман бала үшін, менің ойымша, ата-анасының баланы түсінбеуге немесе уақыт бөлмеуі жаман. Менеке қарасаңыз, иә, уақыт бөлмесек үнемі бізді айтатын, қазір де айтады, арамшөп сияқты өседі. Әрине, біз баланы бақыттау, сүйемелдеу, мысалы, үнемі айтады, ата-ана ол бағана ғой, екі бағана, екі жақта, бір жағында ана, бір жағында әке. Сонда бір қатты дауыл, өмірдің дауылы соққан кезде, ол екі бағанаға сүйене алады, салыстырмалы түрде айтатын болсақ, иә. Егер де ертең бір бағана болмаған кезде, бір жалғыз аяқты жүрген адам сияқты сезім болады. Негізі мен үнемі келген кісілерге айтатынмын, сіз адамның сөзін тыңдамаңыз, сіз адамға лекция оқымаңыз, сіз адамға сезіміңізді айтыңыз. Міне, балаға сезімімізді айтқан кезде біздің сөзіміз өтімді болады. Мысалы, сен неге бұл ойыншықты сындырдың? Немесе сен бүгінгі мына үйде біз әдемі осындай не жасап қоямыз ғой, жақсылап бәрін, иә. Соның бәрін неге бүлдірдің деген сөз, неге деген сұрақтың жауабы жоқ, оған өзіміз де жауап бере алмаймыз. Егер де біз сезімімізді айтсақ, сен балам осындай осындай әрекетке кірген кезде мен қиналдым, мен сенімім азайды, неліктен менің осындай балам осындай әрекетке барады деген сезіміңізді айтқан кезде ол адамды ойландырады. Ол мәжбүрлі түрде сырттан ойландырмайды, нұқсаусақпен көрсетіп. Адамның өзі саналы түрде қазір ма, біраз уақыт өте ме, бала ойланады. Ойлану арқылы өзі шешімін табады. Эрик Бернді білсеңіз, адамды үшке бөліп тастады ғой. Үлкен, бала және ата-ананың рөлін атқарушы деп. Кейгізде біздің үлкен ата-аналардың өзі де баланың дитя дейді, баланың рөлінде жүреді. Сен маған айтқан тілімді алмасаң, мен саған еш нәрсені алып бермеймін. Кімнің рөлі? Баланың рөлі, иә. Немесе үлкен ата-ананың рөлі нұқсауса. Егер де сен тағы да осыны жасайтын болсаң, мен сені не істеймін? Жазалаймын. Көрдіңіз ба? Нұқсауса ата-ананың рөлі. Ал үлкен адамның рөлі ол келісімге келеді, диалог болады, себебін анықтайды және бірге отырып алып шығу жолдарын іздейді деп. Мүмкін балаға осы жақсы шығар, менің ойымша. Қазіргі жалпы психологияда балаларды көп жазаламау керек, балаларға ұрыспау керек, бір еркіндік беру керек деген дүние бар, иә. Жаңасы айтпақшы, мысалға бізге кезінде нанды басуға болмайды десе, не үшін десек, болмайды, жаман болады дейді, болды және ол бізге жеткілікті, біз қайтып жасамайды. Мысалы, қазір ол өтпейді, иә, міндетті түрде нанды не үшін баспау керек, одан салдарын, себебін барлығын түсінбесең, ол оған сенбейді және құлағына да ілмейді. Енді осы бұл жерде мәселе айналасында көріп жатқан сәйкессіздіктерге де байланысты болар. Жоқ, енді бәрібір кішкентай балаға бір отбасының формуласында, отбасының өмірінде бүкілін үйрету мүмкін емес қой. Сонда мысалы мен баламмен өсіп келе жатқан осы кеше ғана сөйлестік, мен айтам, балам жалпы ата-ана қалай болу керек деп ойлайсың деймін. Сөйтсем, ой бой, кетті баламның арман қиялына. Бала қателескен сайын ата-анасы бұл дұрыс емес демесе, болмаса бір қате жасап қойған кезде ұрыспаса, сабаққа барғысы келмей тұрса, жарайды балам бармай қой десе, сосын ананы жейім десе, жарайды балам деп әпере салса, ойнағысы келсе ойнаса, кино ең қарап тұрсаң, енді ауыр үлкеннің сөзімен айтқанда нәпсінің бар қалауын жағын біз иә иә деп орындай беруіміз керек сияқты. Сосын мен айтамын, ал сонда егер сен оның жаман екенін білмесеңші, сен сабаққа барғың келмеді, сабаққа бармадың, бірақ сен ертең білімсіз болып қалсаң, немесе сен мысалы бір тамақ жегің келді, ол сенің ағзаңа зиян келсе, немесе олай жаңағы ұрыспаса дейді де, сонымен айтамын, жарайды, бір рет айтады сен тыңдамайсың, екі рет айтады тыңдамайсың, үшінші ретте енді ұрсады, ал сен ол кезде де тыңдамасаң не істеу керек десем, ойланып қалып, ал онда білмеймін, онда ұру керек шығар дейді да. Баланың өзі келді ма сол ойға? Иә, өзі келді. Сонда жаңандай ғой, әрине оны ұрғың келмейді, ұрысқың келмейді, бірақ ол жаман мен жақсыны қалай айырады деген нәрсе ғой. Иә, шекара. Баланы былай ағып жатқан өзен сияқты елестетсек, иә, жаңағы баланың қалауы ол тасып жатқан өзен сияқты да, бүйтіп жан жаққа кеткісі келеді ол, ананы істегісі келеді, мынаны істегісі келеді. Ата ананың рөлі жаңағы сол арықты дұрыстап сызып беру да, арнасынан шығармай, ағымын тоқтатпай, жаңағы ұрып соғып бір жерге қойып қоймай нетіп отырса, бала тыңдайды.
Бірақ өкінішке орай, иә, кешіріңіз, бізде ата-аналар айтады ғой, ештеме етпейді, бізде солай өскенбіз, бізді де ұрып өсірген, қарашы мен жаман болдым ба, міне қазір мен жақсы болдым деп. Ол бір жақсы, то есть сол ата-ана сияқты жақсы болуы мүмкін, бір жағынан қарасаңыз, ол басқаша да өсіп шығуы мүмкін, қатыгез болып өсіп шығуы мүмкін. Иә, қазір мысалға жасық ұрпақ демесе, бір буын жасық, өз пікірімізді ашып айта алмаймыз. Мынау соңғы нені алып қарасаңыздар статистиканы, мектептердегі зорлық-зомбылық 3-тің 2-сі, то есть 66%-дай мектепте зорлық-зомбылық бар. То есть балаларда ол не нәрседен туындайды? Ол баланың жаңағы эмпатиясы жоқтығынан туындайды да, бір-біріне деген эмпатия жоқ. Бір-бірін түсінбейді. Мен ұрсам, мына балаға ауырады ау, мен мазақтасам, бұл баланың жүрегі ауырады ау деген бір ой туындамайды да бізде балаларда. Ол балада не нәрсе? Ол неден пайда болу керек? Ол не... қалай ол та? Ол қалай пайда болу керек? Қазір мысалға анау білім министрлігі жақсы не шығарып жатыр, құндылықтарға негізделген мектеп деп, білім беру деп. То есть балаларды құндылықтарға үйрету. Мен Америкада бір директормен сөйлесіп отырмын да, маған айтады, бізде дейді өте үлкен проблемалар бар, мындай жаңа семьяларда, енді оларда да көп ажырасу бізден де жоғары шығар, мен нақты білмеймін. Айтады, ата-аналар тәрбие бермейді дейді да, бірақ дейді, мен өз елім үшін дейді осы баланы тәрбиелеймін дейді, ақша сұрамаймын дейді, нетпеймін дейді, бірақ мен осыған бірдеме істеймін дейді да. Сол сияқты бізде де мұғалімдер сондай, ондай мұғалімдер көп, иә, альтруист болып, өйткені мұғалімдік деген, жаңағы педагог деген ол андай ақша табам, үйтем-бүйтем дейді мамандық емес қой, ол кәдімгідей елге қызмет. Миссия. Иә, миссия да ол кәдімгідей сондай болып. Сабақтастық болу керек сияқты, иә, бәрі бірімен бірі байланысты болу керек. Эмпатия барлық адамда болады туған кезде, бірақ оны дамытты ма екен? Иә. Одан кейін жас ерекшеліктері бар, иә, мен біліп кеттім. Мысалы, 5-ші сыныпқа келгенде білеміз, бәріміз социометрия басталады. Социометрия деген не? Біреу лидер болады, біреу аутсайдер болады, шеттеп қалушы. Сол кезде әрбір тұлға, мысалы оқушы, менің өзін көрсеткісі келеді. Өзінің мен шекарасын белгілей бастайды. Мен жасай аламын, мен қоғамдағы өзінің орнын іздей бастайды. Міне осы кезде ұстаздың біліктілігі, білімділігі, ұстаздың және қыса айтқандай өз жұмысына менің бұл миссия деп қараса, әрбір мысалы Қазақстан азаматы егер де өзінің мойнына жауапкершілік алатын болса, іс-әрекетіне, мемлекет үшін емес, мемлекет үшін көп жүгіреміз ғой, өзінің іс-әрекетіне жауапкершілік алса, бізде бәрі бірімен бірі байланысады да, сабақтастық болады. Мына сол кезде және сіз айтқан шетелдік білім басқармасының адам сияқты, бізде сонда болашақ ұрпақ тәрбиелейміз. Біз болашақ деп көп айтамыз, бірақ санасымызға толық сол жетпейтін сияқты. Біздің болашағымыз қазір біз сізбен бәріміз осы жерде отырып әңгімелескеніміз, оған да бір септігін тигізер деген ойдамыз, иә, егер де алатын адам болатын болса. Менің ойымша бала тәрбиелеу барысында ең бірінші әрбір адам, әрбір тұлға өзінен бастаса екен. Мысалы бала бақшадағы біздің тәрбиешілеріміз, иә, біз мен тағы да сонымен қатар мұғалім емес, мен мұғалімдерді ұстаз деп айтқанды қалар едім. Өйткені ол үлкен жауапкершілік. Мұғалім деген тек қана білім беру саласында ғана болып кетпесе екен, ал ұстаз бол деп сен атаған кезде, ұстаз деген атақтың өзі сенің мойныңа үлкен жауапкершілік айтады. Иә, қандай ол? Сенің тек қана берген білімің емес, сенің жүріс тұрысың, сенің өзіңнің сөйлегенің, иә, сенің көрсеткен үлгің, ұстазға ұқсап баққысы келеді қарасаңыз. Ал мұғалім деген біздің санада мүмкін өткеннен қалыптасқан бекен, тек қана келіп біліп беріп кетуші болмады. Негізі адамның өмірінде білім басты емес қой, адамның өмірінде өзінің қалпы жағдайы байланысты. Біздің барлық әңгімеміз не жақсы не жаман, баланың қалпы, орысша состояние дейді, қалпы, иә, қалыпты бол, ата-ананың қалпы, ата-ана мен баланың сабақтастығы, екеуін бірін бірі байланыстыра алатын осы жерде мемлекет тарапынан бір қандай да бір сіз айтқандай орталықтар ма екен, институттар бола ма екен. Себебі кей кезде адам әдейі істемейді, білмей істейтін кездерде болады ата-аналар. Жаңа баладағы қатігездік туралы айтып жатсыздар ғой, эмпатияның аздығы. Мүмкін оның бәрі баланың не көргені, не оқығаны, не ойнағанына да байланысты болар. Өйткені мысалы ғалымдар дәлелдеген ғой, адам не жейді, адам содан тұрады. Үгі. Сол сияқты адам не көреді, мысалы ұрыс соғыс сондай ойындар, атыс шабысты көп көрсе, ол да адамның жаңа қалыптасуына әсер етіп кете ма? Ол екінші жағын тағы мынандай мәселе бар. Бала
теледидардан мультфильм болсын, кино болсын көрген кезде, ол жерде жақсы да бар, жаман да бар. Кейбір істеген әрекеттерді бала жақсы деп, дұрыс деп қабылдауы мүмкін де, сондықтан ата-ана онымен талқылау керек, оны түсіндіру керек кейбір нәрселерді. Сондай нәрсенің жетпей жатқандығынан да болып қалам екен, қалай? Біздің санамыздың қатпарымызда рас деген бар, ретикуляционная активационная система дейді. Күнделікті өмірде біз көргенімізді, естігенімізді, немесе мынау көз қырымызбен бір нәрсені көріп қалдық, кез кетіп бара жатып көз жанарымыз немесе санамыз, есіміз бір нәрсені сақтап қалды. Сол қалатта одан кейін импульс беру арқылы бізді сол іс-әрекетке итермелейді. Кей кезде ол бізді бейсаналы түрде итермелейді. Міне, сіздің сөзіңіздің астарын айтып жатырмын да, көрген білген істейді деп. Мүмкін сондықтан біз ата-ана үшін, неліктен ата-аналар мысалы теледидар көрме немесе ұялы телефонды ұстама деп айтады? Өйткені оның жақсы да жағы да бар, жаман жағы да бар. Мүмкін сол кезде жай ғана сол ұялы телефонды бетіп ақтарып отырған баланың өзі де қандай да бір әрекетті көріп қалған кезде ол жатталып қалады. Жатталып қалады. Сонда кей кезде автоматты түрде әрекетті жасаймыз. Қазіргі өзіңіз білесіздер, 21-ші ғасырдың адамдары көбінесе автоматты түрде жасаймыз. Ол кейін ойлап жатамыз не істегенімізді, оған уақыт жоқ қой бізде. Соны ертең автоматты түрде жасамас үшін бізге әрине жаңағы сіз айтқан бір арна салып беру керек сияқты. Салып беру емес, арна жиегін көрсетсек, не жақсы, не жаман екен. Міне сол кезде әрине біз қателесеміз. Ол қателесу деген ол өмір, ол заңдылық, жақсы мен жаманды білу, бірақ мүмкін ол аз болатын шығар. Мынау сосын толықтыра кететін мәселе, жаңа сіз айтып отқан ойын мәселесі жайында. То есть қазір мысалға жаңағындай эмпатиясы аздау балаларды алып қарасаңыз, оның ішінде өте керемет семьялардан әр түрлі нелерден бар. Ол дәлелденген зат, ол дәлелденген зат, ойындар балаға зақым бермейді. Бізде андай бір крайнийді табу керекпіз да, ойындар деймін, ойындарды алып тастаңдар деген сияқты, сондай мәселе екен. Ойындар ешқандай зақым бермейді. Бір жас ерекшелігіне байланысты ойындалу болу керек та. Плюс 12 деп тұрса, 12-ден кейін значит ойнау керек деген сөз ол. Одан ерте беруге болмайды деген сөз. Одан кейін жаңағы көретін етеді деген эмпатияның аздығы, ол жаңағы айналып келген кезде семьяға, мектепке кеп тіреледі. Оны жаңағы айтып отқанымыздай, ең басты несі баланы өзі жету керек та соған. Тіс мынаған бір ұрып жатса, бұл адамға ауырат деген. Біреу айтқанда ол істемейді. Біз итак бәріміз әдемі сөйлейміз ғой. Айтамыз балаға, болмайды, анау мынау деп. Иә, болмайды дейді. Сосын барып істейді бірақ. Бірақ бала өзі жету керек соған. Менде бір ой туындап отыр осы мезетте. Қараңызшы, біздің баламыздың ұзақ уақыты қай уақытта? Отбасында, одан кейін мектепте. Ал өзіміздің кезімізде еске түсіріңізші, әсіресе ауылдың балалары. Біз қайда қарым-қатынас жасадық? Аулада, далада, көрші қолаңмен. Сонда бізде не коммуникация ақсап жатыр. Бір жерде бір нәрсе айта кетейінші, қазіргі кезде баланың экранмен қарым-қатынас уақыты ұзарды. Бала жеке әкесімен, шешесімен, я достарымен отырып сөйлесуден көрі телефонға қарайды, телевизорға қарайды, басқа экранмен. Сондықтан тіпті өстіп жиналып отырған кезде де балалар жаңа телефондарын алып қарайды деген сияқты. Соның өзі де әсер ете ме балалардың? Мүмкін оған телефонмен сөйлескен оңайырақ адаммен сөйлесіп тілдескен. Виртуалды, қиял. Мидың функциясы, ми қиял мен шынайы өмірді ажыратпайды. Ол қалай бізге импульс келді, солай әрекет жасай береді. Сол кезде жаңа өсіп келе жатқан бала қиял әлеміне кетіп қалады да, қиял әлемінде үнемі өмір сүруі мүмкін. Бірақ шынайы өмірді сол кезде ешкім алып тастаған жоқ қой, көрдіңіз бе? Ол өсе келе ертең тұлға бола қиындықтар туындауы мүмкін. Сондықтан бізде үнемі айтады, телефондар немесе теледидардан балаңызды одан да қарым-қатынасқа түсіріңіз. Және ойымды аяқтасам, балабақшаға барып бір эксперимент жасаған кезде жоғарғы және орта топ балабақшасындағы балалар болды. Үш-ақ бала ғана бірігіп ойнап отыр. 24 бала топта. Әр қайсы бөлек-бөлек, біреу үйінен қуыршақ әкелген әдемі қыз отырды, өзінің үйінен көйлек әкелген бала отырды. Қазірдің өзінде қарап жатсаңыз, ұжымдық іс әрекет жоқ. Қарама қарсы
қарым-қатынас жоқ адамдар арасында. Мына жақтан тәрбиешілер кішкене ұйымдастыру керек емес пе? Әрине, оны тәрбиешілерді ұйымдастыру керек. Және үйден шыққанда сол әдемі қуыршақ алып шыққан балаға анасы айтса, алтын қызым, сен осыны барып, өзіңнің тобыңда қыздармен ойнайсың десе. А бізде көбінесе өкінішке орай ата-ана ешкімге бермей ойыншығын сындырып тастайды. Өзің ғана жиі деп айтасыз. Міне, сол уақытта мен әрине бұл эгоизм формасында бір түрлер шығар. Бірақ қазіргі 21-ші ғасырда адамдардың қазір келе жатқан ол менің зерттеуім бойынша бір қиындық туындайтын қарым-қатынасқа түспеуге тырысамыз. Оқшаулануға тырысамыз. Шыны керек, дәл қазіргі заманда мен балалар үшін емес, ата-аналар үшін көбірек алаңдаймын. Өйткені ата-аналардың мүлдем басқа типі қалыптасты да. Жаңа сөзіңізді жалғағым келеді. Бізді бұрын ешкім ойбай көшбасшы бол, елдің алдына шық деп үйреткен жоқ та, әйтеуір елдің алдыма көз тет, соңыма сөз тет, ортасында аман жүрсең бол деген сияқты. Ал қазір бала емес, ата-ананың жеңілгісі келмейді. Және ол өзі бір сайысса мақұл, баласы бір жерге барған кезде оның жеңілгенін қаламайды. Және оны әбден миына құяды, балаға бір психологиялық травма сияқты да. Ол сосын жаңағы эгоизм қайдан балада қалыптасты? Үйден. Жаңда өзің ғана жек көрсетпе, өзің ғана ойна, өзің ғана ки деген сияқты. Осы ата-аналар мектебін қайтадан қалпына келтіру дейміз бе, жоқ әлде бұрынғыдан да жақсарту дейміз бе? Білесіз бе, мен өз өмірімдегі тәжірибе, мамам бола тұра менің өмірімдегі бір қателескен жайтым, менің үлкен қызым мектеп бітірді. Мектеп бітіргенде біз алтын белгіге келе жаттық, біз бірақ ала алмадық. Біз алтын белгіге 6-шы сыныптан бастап дайындалдық. Саналы түрде оны біз мақтан еттік. Біз екі курсқа бардық. Математиканың өзінен бізде екі репетитор. Бүкіл олимпиаданы жеңіп алдық. Бүкіл өміріміз сол алтын белгінің төңірегінде биледі. Қызым күніне 4 сағат ұйықтайтын болды. Таңғы 5-те тұрып дайындалды. Көршілердің бәрі айтты, балаңыз қандай керемет деген сайын мен ата-ана ретінде кеудеме нан пісіп, керемет тәрбиелеп жатырмын деп ойладым. Бірақ өмір сені бәрібір орныңа әкеп қояды. Содан біз алмадық. Алмақ түгір, біз грантқа да өтпедік қой еш нәрсеге. Міне сол кезде баланың алған күйзелісі, баланың алған стрессі, жарайды, балаңды оқытасың, оқуға түсіресің. Бірақ өте келе соны сараладық. Бір жылдан кейін, жеңілдегеннен кейін сол кезде менің қызымның айтқан сөзі: "Мама, менің алтын белгі алмағаным өте жақсы болған екен" деді. Сонда айтты, орысша айтты, қазір қазақша аударайын, мама, одного знания, оказывается, недостаточно, деп сөйтеді. Сол білімді көрсете алу керек, қабылдай алу керек, коммуницир. Өйткені мен сол ентаға кірген кезде мен бәрін білем деп отырдым. Бір сұрақты білмеген кезде бәрі ұмытылып қалды, деді. Сол стресстік жағдайда, сол кезде біреуден сұрасам ғой, айта қойшы, деп біреуге көмектесе қойсам, адамның күні адаммен деген осыдан шығады. Содан тура міне келесі не жоғарғы оқу орнында оқып жүрген кезде француз тілінен емтихан болды, бір керемет біздің қызымыз бар деді, жақсы оқитын. Сол 4 алып шыққанда бәріміз ойладық, деді, болды, енді осы яна 4 алды, біз 3 алсақ шүкір Аллаға, деп сөйтіп тұрдық. Содан кіріп емтиханға отырдым, дейді, қазір мен түсіндірем неге айтып отырғанымды. Оқыдым, бәрін түсіндім, дейді, бірақ сөздер түсінбей мағынасын түсіндім. Содан мұғалімнің алдына келіп, енді айта қойыңыз, деп айтты, дейді. Сон бір кезде қобалжып кеттім, содан сіз үйреткендей тыныс алып сөйледім, дейді. Бір кезде қобалжуым кетті, мен әдейім айтып жатырмын, дейді. Содан мұғалім тұрып, ал сіз жалқау екенсіз ғой, негізінде сіз жақсы оқиды екенсіз ғой, 5 деп айтты, дейді. Содан шықтым да топтың балалары тұр, студенттер, неше, деп айтты, дейді, 5 деп айттым, дейді. Бәрінің көзі бақырап кетті, сонда Яна мен жанына келіп айтты, дейді, мөлдір, бұл әділетсіздік қой, менің білімім сенен де көп, неге маған 4, саған 5 дегенді айтты, дейді. Мен бұл өмірлік тәжірибені 11-ші сынып өткенде алғанмын, деп айттым. Мені көріп отырсыз. Иә, дұрыс. Өйткені стресстік ситуациядан шыға алу балаға өте маңызды болып тұр ғой. Иә, оның сол бағана айтып жатқанымыздай, қазіргі мектептер, мысалы ЕНТ-ні алып қарасаңыз, простой, қазір ЕНТ-ні форматы өте қатты өзгеріп жатыр. И болашақта да ол өзгереді. Но қазіргі оқу сауаттылығы, математикалық сауаттылық, ол не үшін қазір енгізіліп жатыр, ондай нелер? Баланы тек бірдемені жаттап алып, жаңа тек біліммен, то есть бір құрғақ информациямен емес, бала өзі ойланып, жаңа критериалдық ойын қосып, қалай істесем болады, мынаны мынаған қоссам қалай болады, жаңағы өлшей алып, соған қазір негізі мектептер соған өтіп жатыр. Основной несі бағыты солай.
Және жаңағыдай ата аналар айтады ғой, бірінші бол, екінші бол, там футболдан ол жаңағы негізі ата ананың өзінде қалып қойған кішкентай кезінде травм комплекстары бар балада реализоваться етеді. Тек білім ғана болмау керек баланың өмірінде. Менің ата ана ретінде өзіме құртқан нәрсем ең бастысы сол, тек біздің барлық ата ана деп ойлаймын, бір 70% баламыз жақсы оқыса екен дейміз ғой. Ал өмір сол тек қана жақсы оқудың айналасында ғана емес қой, баланың басқа өмірі бар ғой, басқа бір қажет. Міне соны ұмытпаса екен, мәселе бірінші болуда емес, сен өзіңнің санаңда бірінші бол, саған ол жеткілікті. Сіз ешкімге дәлелдей алмайсыз, бір жағынан білімді бірінші сіз, бірақ екіншісінен мен ақсап жатырмын, екінші жағы мысалы менде жоқ дегендей, әртүрлі ғой мынау алмалы төкпелі. Сондықтан мен ата-аналарға маман ретінде ұсынатыным, білім ол басты емес, ол екінші этап. Білім де емес, баға басты емес. Баға білден басты емес. Бұл жерде тағы да мынаны айтайыншы, жаңа біз тақырыбымыз осы 7 жасқа дейінгі балалардың жаман мен жақсыны ажырата алуына ата-аналарға қандай нақты кеңестер, бір әдіс тәсілдер ме, нақты бір кеңестеріңіз бар ма? Әрине, ең бірінші балаңызды зерттеңіз. Мысалы, отбасында 3 бала болатын болса, оның үшеуі де бірдей емес. Бірінші балаға жүрген сіздің тәрбиеңіз екінші балаға келмей қалуы мүмкін. Сондықтан ең бірінші ата-ана өзі, менің баламның ерекшелігі қандай? Ерекшелік ағзада табиғатпен берген ресурстары қандай? Біз баланың ресурстарын дамыта отыра бір ақсап жатқан жақтарын коррекцияда түзете аламыз. Міне соны ескеріңіз. Екінші уақыт, екінші емес, бірінші деп айтатын, балаға міндетті түрде уақыт бөлу қажет. Ең бірінші қағида, балаңызға уақыт бөлсеңіз, сіз нәтиже аласыз, аз ба көп па? Сөйлесе алыңыз, ашық сөйлеуге. Ата-ана өзі іштен ашық сөйлеуге дайын болу керек. Себебі баламен сөйлесу барысында ата-ананың өзі түрлі түсті эмоцияға түседі, сол эмоциясынан өзі қорқып, кегезде ашық әңгімеге жүре алмайтын кездері болады. Ең бірінші сіздің балаңыз ашық. Бір нәрсені түсініңіз, сіздің балаңыз даму барысында ол барлығын бірден білу міндетті емес, ол оны жасай алмайды. Ол жүре келе. Мысалы, көршінің баласы 5 жаста бәрін жасап керемет болатын болса, сіздің балаңыз 7 жаста оны жасай алмауы мүмкін. Сіздің балаңыз жәнегі жеке тұлға, индивид деп қарастырыңыз. Ол ең бірінші ата-аналарға. Екінші, сіздің өзіңіз шаршап кесеңіз, ұстамсыз болсаңыз, өмірде енді бізде адамбыз ғой, түрлі түсті жайт болып жатса, сол кезде балаңызға көп несе келетін сұрақтар, 7 жасқа шейін эмоцияңызды шығарып, төмендету, ұрсу, кегезде қол көтеру ол мүлдем дұрыс емес нәрсе. Себебі сіз ертең оның 2 есе немесе 3 есе кері әсерін алады екенсіз. Егер де сіз қазір әңгімелесуге баламен дайын болмасаңыз, онда ешқандай іс-әрекетке көшпеңіз, өзіңізді тынышталдыруға көшіңіз. Өкінішке орай біз өзімізді тынышталдырмаймыз ата-ана ретінде, біз бәрін балаға, баланы түсейміз, өйткені менің жасаған қателігімді бала жасамаса екен. Жаңыз бір нәрсені қосып келейін, осы жерде тынышталу дегенде бір ата-ана бір мысал оқыған, сол жерде айтады да, ата-ана баласына ашуланып айғайлап жатқанда бір кезде есте сап етеді екен де, бір кітаптан оқығаны бар екен, көзіңді бүйтіп жоғарыға қараңыз, иә, назарыңызды басқаға салыңыз, баладыңбүйтіп соны көзіңді жоғарыға қарап бүйтіп жан жағы сол жерде айна тұр, иә айналып келгенде баланың жаңағы неңіз кішкене басылады дейді, жаңағы ашуыңыз, өйткені сондай бір нақты. Біз ересектер бала болып көрдік, балалар ересек болып көрген жоқ, сондықтан оларды біз бірінші түсінуіміз керек. Енді бірінші советім деп па, кеңесім, мен енді қанша қарадым, кітап оқыңыз балаңызға. Ең бірінші совет, ең басты совет шығар, кітап оқыңыз. Бұл дұрыс, кітап таңдауды қалай? Иә, даже мысалы балаға Эйнштейннен келіп сұрайды ғой, мен баламды тәрбиелегім келіп жатыр, не істейін деп, сіз сияқты болсын деп ертегі айтыңыз дейді. Одан кейін бір жылдан кейін ба қайтып келеді, қайтып сұрайды, не істейін дейді, көбірек ертек айтыңыз дейді, қайтып келеді сосын одан да көп ертек айтыңыз дейді да. Ертек айтыңыз, көп ертек айтыңыз кішкентай балаларға, одан кейін кітап оқыңыз бірге. Ол оқымаса да сіз оқып беріп отырыңыз. Мысалға мен баламен үйіміз жақын садигімізге жүріп бара жатқан кезде мен постоянно ертек айтамын оған, қайтарда ол маған ертек айтады, екеуміз бір бірімізге ертек айтамыз, барынша ертек айтыңыз. Одан кейін екінші кеңес ретінде енді былай кітаптардан оқып білгенім, балаға мысалға сұрайды ғой, жаңағы апай айтып отыр, бүйтіп баланы тану керек анау жаңағындай, ол біраз ата-аналар қиын болуы мүмкін,
ол үшін педагогический кітаптар оқу керек. Өте, ну, ең аз дегенде бір 2-3 кітап оқыңыз обязательно. Ол өйткені оны сіз жаңағы қазіргі баланы тану өте қиын. Жүре алмайсыз жаңағы қалай тынышталу керек, қалай баламен сөйлесу керек. Мысалы, бала бірдемені жылап сұрап жатса, сіз компромисс қойыңыз әрдайым. Баланы өзіңіз контролировать ету үшін әрдайым компромисс қою керек. Мысалға жаңағы менің балам әрдайым айтады, маған мен көп жолдарда жүрем, маған шоколад алып кел дейді көп. Мен оны алып келем бейтіп, бір пакет шоколад алып келем, сосын келсеміз екеміз, енді қалай істейміз, маған қашан жейміз. Осын ол отырады-отырады анын, қазір екеу жесе бола ма, болмайды дейм, ол 4 жаста. Онда былай істейік дейді, бүгін біреуін жейм, әр күнге бөліп қояды өзі алып. Өзіңіз контролировать етіңіз да процесті. Қымбат ойыншық алғысы келіп тұрса, көрсетіңіз. Мынаны аламыз. Сол процестің ережесін сол балаңыз жасағандай ақ келді. Иә. Өзі өткені оңдай иллюзия пайда болады да балада. Мысалға, магазинге кірген кезде ол кіріп барғанда сұрайды. Мысалы, чупа-чупс жегім келіп тұр деп. Мысалы, бір чупа-чупс алып бересіз, одан кейін ол тағы айтады, мен шоколад жегім келіп тұр. Мысалы, үлкен супермаркет кірген кезде әрін көрсете береді ғой, мынаны әпер, мынаны әпер. Мен айтам, чупа-чупс па, стикерс па деймін. Сосын ол біреуін таңдайды. Сникерс, сникерсқа келе жат, тағы бірдеме сол сұрайым, қайсын аласын, наума, наумай деп. Осы түбінде бір затпен ғана қалады, бірақ ол өзі ойлайды, что мен дейді қазір, ну, өз ойым, мен өзім таңдап шықтым. Деген ойым. Негізі ақырғы сөз атанада болу керек. Ақырғы сөз әрдайым атанада. Оны баланың аузымен айтқысы керек. Мысалы, 3 жасқа дейін ертек айтса, оның қиял ғажап әлемі дамиды баланың, ойлау, мақсат өмірге деген армандай алатын тұлғаласыз. 5 жастан 7 жасқа шейін сізге ешқандай психологиялық кітап керек емес, Абайдың қара сөзі ақ ата-ананы да, сол баланы да жақсы мен жаманды үйретеді. Абайдың сол кішкене ғана қара сөз кітабын сатып алыңыз. Міне, ешқандай велосипед ашу, басқа жасау қажеті жоқ. Онда бәрі жазылған жақсы мен жаман адамның қандай екені бәрі. Мінекей ол да бізге де өзімізге менталитетімізге жақсы, санамызға да қонымды дегендей, міне алып Абайдың қара сөздерін оқыңыздар. Міне ешқандай сондай керемет нәрсе жоқ. Егер де қателесіп жатсаңыз, қайтадан бастаңыз. Өте жақсы айтып отырсыз. Шын мәнісінде біздің мақсатымыз бізді көріп отырған көрермен замандастарға ақыл айту емес. Абай айтпақшы, осы сөзіміздің ішінен керегін тауып алса, жазып алсын, оқысын, я таппаса, өз сөзім өзімдікі, иә. Жақсы мен жаман сөздерді де айтып жатырмыз ғой. Мысалы, сіз тәжірибеңізде өз балаңызға қандай тиімді сөздерді жиі айтасыз? Мысалы, қазір есіңізге түсіре аласыз ба? Тиімді деген? Иә, тиім, мынау болмайды, айқайлама, жүрме, жүгірме, барма деген сияқты мысалы. Ондай көп тиімді сөз айтпаймын негізі. Неге? Немен байланысты ол? Енді бүйтіп тиім айту, ол мен жаңағы бағанадан бері айтып жатқан мәселемен, тыйым айтып баланы тәрбиелей алмайсыз. Ол бір моментке дейін ол тыйыммен келеді, одан кейін жаңағы мүшелі жасқа келген кезде сосын көрсетеді көкенің барлығын сол кезде. Сол үшін бала өзі жететіндей, өзі ойландырып, бірдеме істеп жатса шақырып аламын, екеуміз сұраймын, неге олай істедің, анау мынау, одан кейін ол қояды. И мысалы бірдеме істейін деп жатқан кезде айтамын, сен мынаны қағазға жаз. Әрдайым бір альтернатива беруге тырысамын. Кез келген жағдайда бірдеме істегісі келе ме, бір альтернатива беремін. Мысалы, сурет салғысы келеді. Көбісін үйі, мысалы, қабырған бәрі ғой, суретте болады ғой. Мен балам айтам, сурет саласыз, сурет салам, бірақ қағазға ғана саламыз, жарай ма? Екеуміз келісіп аламыз. Қағазға ғана салады. Сосын, ана басқа жерге қағазға саласың дедік қой деп, тек қағазға ғана салатын болады. Сол сияқты барынша альтернатива беріп нетуге тырысамын. Мен тыйым сөздерді қолданамын. Мысалы, қарым-қатынаста тәрбиелеудің 7 тәсілі бар ғой. Соның барлығын да қолдану керек, ол ситуацияға байланысты. Ол сіз келісімге келесіз ба, жоқ әлде тыйым саласыз ба, авторитарлы боласыз ба, ол сол ситуацияға байланысты және балаға байланысты. Сондықтан ол жағдайға байланысты әрбір адам өзі ақылды, оның түйсігі бәрін айтады қай уақытта, тек сәл ғана өзіңізге ойлануға мүмкіндік беріңіз. Ойлануға мүмкіндік болмаса, 5-тен 1-ге қарай, кері қарай санаса, ата-ана өзінің санасында жайлап, анализаторлар іске қосып, қорытып, жақсы жаманды не айту керек екен, сол кезде сіздің ойыңыз, сіздің өзіңіздің ұсыңызға салады екен, тіліңізге. Міне сондай нәрсе. Оның бір қатты қағидасы жоқ, былай тәрбиеле, былай тәрбиеле деген. Бала сіздің ұрпағыңыз, үлкен жауапкершілік мойныңызда. Балаңызды түсінуге барынша түсініңіз, себебі біз бір-бірімізді түсінбесек,
екі жаққа далаға айғайлағанмен бірдей болады біздің әңгімеміз. Өмірде кезінде мынандай нәрселер бар да, кейде отбасылар ана кері сөйлеу арқылы тәрбиелеу деген бар да, кейде болады ғой, сөйт-сөйт деген сияқты мысалы. Сондай нәрселер қазір қаншалықты жиі және ол қаншалықты дұрыс? Апа айтып отқандай ғой, ситуацияға байланысты. Кейбір кезде жоқ дейтін жерде жоқ деу керек. Бала өткен жаңа сіз айтып отқандай, мен сабаққа бармай жата беремін деген сияқты әңгімелер де пайда болады. Сіз өзіңіз айта алмайсыз ғой, бүгін бар, ертең барма деген сияқты. То есть жаңа айтатын кезде айту керек, сіздің жаңа методиканы қолданатынды сол кезде қолдану керек ол енді. Мысалға кей ата-аналар бар ғой, жаңа қайнап тұрған ыстық құманды ұстағысы келе берген кезде, мысалы мен өзім қорқам бала кеп қалған, ойбай ойбай ұстама мына ыстық деп, мен баладан бұрын құманды құшақта жеген елемін де артыр деп. Ал кей ата-аналар мен тәжірибемде болды, керісінше ұстасын ұстасын ұста ұста көр дейді да, қолың күйеді сосын барып өмір ұстамайтын боласың. Ол енді бір мысалы жаңа туған балалармен жұмыс істедік, олардың психологиясын зерттедік. Содан жаңа туған балалар көбінесе суға түсіргенде шырылдап жылайды ғой, ұнамайды ғой. Сол кезде үнемі психолог мамандар менің әріптестерім мынандай ұсыныс береді: суға түсіріп жатқан бала жылап жатқан уақытта тез арада судан алып шыға қоюға болмайды екен. Міне біз қандай дағды қалыптастырамыз: сол бала басылмайынша судан шығаруға болмайды. Сіз сол суға түсіріп жатқан балаға ойыншық беріңіз, алдаңыз, басқаға алаңдатыңыз, бірақ балаңыз сол жылауын тоқтатпайынша судан алып шыға болмайды. Неге? Себебі адамның санасында ой қалыптасады: егер де мен талап етсем, немесе мен жыласам, жағдай өзгереді деген. Сол кезден бастап бала өте жақсы манипулятор ғой, бәріміз білеміз иә. Міне сол кезде оның санасында сондай ой қалыптасады. Және сіздің кері әсер жасау дегеніңіз, барып өзі ұстасын деген соңғы сөз ата-анада болсын дегенде ойым осыдан: ең бірінші сіздер бір нәрсені түсініңіздер, жағдайды өзгерту үшін бала түсіну керек, ол өзінің іс әрекетін өзгертуге тырысу керек. Міне сол кезде жағдай өзгереді деген ой қалыптастыруымыз керек. Бүкіл тәрбиенің негізі осында. Құрметті қонақтар, біздің студиямызға келіп осындай жақсы салмақты әңгіме бөліскендеріңіз үшін көп рахмет білдіреміз. Біздің подкастымызда уақыт өз мәресіне таяған екен. Бүгінгі бағдарламаны қорытып, қысқа ғана пікір білдірсеңіздер, түйіндейік. Енді жаңағы айтып отқанымыздай, барлығымыз Абай атамыздың ең бастысы не дейді? Бала тәрбиесінде мейірім дейді. Әрдайым мейірімді болу керек. Мейірімді бола тұра адам өзінің ата-ана екенін ұмытпауы қажет. Андай Европадан андай не қалыптасқан кейбір ата-аналарда біз дос болуымыз керек деген. Бірақ мынаны мәселені ұмытпау керек. Бала досын сатып кете алады, бала досына боқтай алады. Ата-ана ол ата-ана болу керек. Әркімнің өз рөлі болу керек. Ата-ана өз рөлін әрдайым ұмытпай, барынша жаңағы балаға кітаптар оқып дамытуға тырысу керек, бірақ қатты қысым көрсетпей баланың жеке қызығушылығын ашып, жеке жаңа тұлға ретінде, дара тұлға ретінде дамытып шығу қажет деп ойлаймын енді. Рахмет, тамаша. Бірақ ауыз сөз айтамын, бала сіздің бейнеңіз. Сол бейнеңізге балаға рахмет айтыңыз. Үнемі сіз өзіңіздің бала арқылы өз бейнеңізді үнемі күніне бірнеше сағат көріп отырасыз. Міне сол кезде қателеспейсіз. Ең бастысы жауапкершілік және шекараны сыза білу. Керемет. Мінекей достар, бүгін студия қонақтарын бағдарлама соңында тағы бір таныстырып өтейін. Білікті психолог маман Марал Сарбасқызы және білім инновациялық лицейлерінің бас маманы Самат Смақов мырза. Осымен ата-ана сағаты подкастымыз аяқталды. Көп рахмет сіздерге. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Жақсылықта жүздесейік.